Нам технология кристопианы вонча. Үшінші дәріс. Тақырыбы. Өздік үйімдасу және өздік құрастыру. Дәрші ұспары. Біріншісі, өздік үйімдасқан жүйелерінің негізгі қасиеттері. Екіншісі, нанотехнологияда өздік үйімдасуды қолдану. Наноматериалдарды алу технологиялары жоғардан төменге және төменнен жоғарға. Нанотехнологиялар нано өлшемді материалдар мен қондырғыларды алуға және қолдануға мүмкіндік береді. Нанометр объектілерін алуға екі тәсілі бар. Бұл жоғардан төменге және төменнен жоғарға деп аталатын технологиялар. Жоғардан төменге технологиясы механикалық немесе басқа өңдеу түрімен нано өлшемді объектілерін алғанша дененің өлшемдерін азайту. Мысалы, макроскопиялық өлшемді материалды ұнтақтатып, нано бөлшектерді алуға болады. Төменде, екінші суретте, төменнен жоғарға технологиясы, яғни жекелеген атомдардан қажетті бұйымды құрастыру. Литография. Төсеніш материалы ретінде тоттандырылған беттігі бар кремний пластиналар алынады. Жұқа силициум О2 тұрақты беттік ұлпасы кремнийді тотынудан сақтайды. Қоспалардың көбісіне өткізбейтін тосқауыл болады, және диэлектрик болып табылады. Силициум, силициум О2 жүйедегі материалдардың біреуіне ғана әсер ететін уландырғыштар көмегімен іріктеп уландыруды жасауға мүмкіндігі осы жүйенің артықшылығы болып табылады. Жақсы жартылай өткізгіш қасиеттері бар. Кремнийдің қолданылуы эпитаксия және гетероэпитаксия құрылыстарына да байланысты. Фотолитографиялық процесінің басында суретте төсеніш беттігін әртүрлі органикалық, иондық, металдық қосылыстардан химиялық әдіспен тазартылады. Тазартудан кейін төсеніш беттігіне силициум О2 қорғау қабаты тұндырылады. Бұл қабатты кремнийдің таңдалған учаскелерінен алу керек. Ол үшін тоттанған төсеніштің беттігінде фотосезгіш материалдан фоторезист жұқа ұлпа алынады. Содан соң ұлпа маска арқылы сәулелендіріледі. Сәулелену нәтижесінде құрылым мен қасиеттерінің өзгеруіне байланысты фоторезистер негативті немесе позитивті бола алады. Егер сәулелену нәтижесінде ұлпа полимерленсе және ерігіштігін жоғалса, онда ерткішпен өңдеу сәулелендірілмеген учаскелерінің ыдырауына әкеледі және төсеніште масканың негативті кескінін алынады. Сәйкестенетін фоторезистер негативті деп аталады. Егер сәулелендірілген фоторезист еритін болса, онда маска арқылы сәулелендірілген учаскелер еріту нәтижесінде алынады, ал төсеніште масканың позитивті кескіні фотошаблон алынады. Мұндай фоторезистер позитивті деп аталады. Қазіргі таңда позитивті фоторезистер кеңінен қолданылады. Себебі оларда кескіннің ұсақ геометриялық детальдерін алуға болады. Эпитаксия әдісінде осы газ фазының атомдары беттігіне тасымалданады. Және беттігінде олар деген былай жинақталуы мүмкін. Абсорбция және түрінде және де ол тереңдікке енуі мүмкін. Және де ол атомдар, ол десорбция қайттан жоғары неге беттіктен ұшып шығуы мүмкін. Және де эпитаксиялы өсіруде онда гомоэпитаксия және гетероэпитаксия. Гомоэпитаксияда кремний беттігіне кремний атомдар қондырылады. Гетероэпитаксияда кремний беттігіне галлий арсений қабаты алынады. Және де осылай процесс өтеді. Қазіргі таңда эпитаксия әдістерінің бірі болып табылатын молекулалық сәулелік эпитаксиясы. Алдын ала дайындалған және тазартылған беттікке әртүрлі атомдардың ағындары түсіріледі. Атомдар ағынының әрқайсысының жылдамдығы бір-біріне тәуелсіз реттеледі. Дене беттігінде атомдар рет-ретпен жинақталады. Легірленген үштік қосылысты алу арналған молекулалық сәулелік эпитаксия қондырғының схемасы. Ретрин біреуі өшіріледі, екінші қосылып, сонда қабат-қабатпен мынандай ұлпаның өсу процесі жасалынады.
бөлек атомдар мен молекулалардан күрделі организмдер мен жүйелер қалай құрылады? Мұндай сұраққа жауап беру үшін қарапайым заттан күрделі заттың пайда болу принциптерін түсіну керек. Қарапайым құрылымдардан күрделі құрылымдардың пайда болуы өздік ұйымдасу деп аталады. Бұл ұғымды неміс ғалымы Герман Хакен енгізген. Оның айтуынша, өздік ұйымдасу дегеніміз бұл ашық жүйені құрайтын элементтері жиынтығының келісілген өзара әсерлесу нәтижесінде жүйенің реттелу процесі. Өздік ұйымдасу бастапқы құрылымға қарағанда күрделі құрылымның қалыптасуына байланысады. Физика мен химияда өздік ұйымдасу атомдар мен молекулалардың ретсіз қозғалысынан реттелген құрылымдарға ауысу болып табылады. Өздік ұйымдасатын жүйелердің зерттейтін ғылым синергетика деп аталады. Синергетиканың негізгі идеясы өздік ұйымдасу процесінің нәтижесінде ретсіздік пен былықтан рет пен ұйымдасудың тосынды пайда болуы. Синергетика әдістері барлық ғылымдарда физика мен химиядан бастап әлеуметтену мен филологияда да қолдану мүмкін. Табиғатта көптеген өздік ұйымдасатын жүйелер бар. Жануарлық әлеміндегі мысалдар, аралардың алты бұрышты кәріздері салуы, мысалы мына суретте, құмырсқалардың коллективті жүріс тұрысы және тағы басқалар. Бинар ұяшықтарының суреттегі пайда болуы кеңістікте реттелген құрылымның классикалық үлгісі болып табылады. 1900 жылы аралардың кәріздеріне ұқсас құрылымының фотосуреті бар. Бинардың мақаласы жарық көрген. Бұл құрылым сынапқа толтырған және астынан қыздырылатын кең жайпақ тұп ыста пайда болады. Сынап немесе басқа да тұтқырлы сұйықтың қабатына қыздыру кезінде төменде және жоғарғы беттіктер арасында температуралық айырым болады. Сынап қабатына температуралар айырым белгілі кризистік мәнге жеткенде бірдей алты қырлы призмалардың құрылуын байқауға болады. Ондай призманың ортасында төменгі жағынан қыздырылған сұйық жоғарға көтеріледі, ал қырларымен сұйытылған сұйық төменге ағады. Бұл құрылымның тұрақты болуы, сұйық қабатында температуралардың үлестіруі біртекті болмағандығына байланысты. Яғни мына схемада көрсетілгендей. Төмен жағынан қыздырылады, жоғары жағынан суытылады, сондықтан бұл жайлап ол деген ағады сынап. Температураның біртекті еместігі энергияның сұйықтың төмен қабатынан келуімен және жоғарғы беттігімен энергияның кетуімен қалыптасқан. Өздік ұйымдасу теориясында тепе-теңдік күйде болмайтын ашық сызықты емес диссипативті жүйелер қарастырылады. Диссипаттылық дегеніміз бұл микроденгейде өтетін процестердің сапалы өзгеше макроскопиялық болып көрсетілетін жүйенің динамикалық күйі. Термодинамикада жабық жүйе деген ұғым бар. Орта мен жүйе арасында зат мен энергияның алмасулары болмаса, мұндай жүйе жабық жүйе деп аталады. Термодинамиканың бірінші бастамасы бойынша жабық жүйеде энергия сақталады. Жабық жүйелер үшін термодинамиканың екінші бастамасы тұжырымдалған. Сондықтан кез келген ұйымдасқан және реттелген құрылым ұйымдасу және реттелу деңгейі төмен құрылымға ауысу мүмкін. Мысалы, термодинамиканың екінші бастамасына сәйкес әлемдегі энергияның қоры азаяды, ал әлем жылы қырғынға ұшырауына жақындайды. Уақыт өте әлемнің ұйымдасқан құрылымдарды қуаттау қабілеті төмендейді, және мұндай құрылымдар ұйымдасқан деңгейі төмен құрылымдарға ыдырайды. Тірі табиғатта эволюцияның мысалдарынан қарапайым заттан күрделі затқа ұйымдасудың төменгі формалардан жоғарыларына ұйымдасу деңгейі төменнен жоғарға дамуын көруге болады. Термодинамиканың екінші бастамасын биология ғылымдарының қорытындыларына сәйкестендіру әрекеттері сәтсіз аяқталды. Классикалық термодинамика көмегімен ашық жүйелердің заңдылықтарын сипаттауға болмайды. Ашық жүйелер ұғымы енгізіліп және олардың зерттеулері жүргізіліп, оларды сипаттауға мүмкіншілік пайда болды. Ашық жүйелер дегеніміз бұл сырттан зат немесе энергияның үзіліссіз келуіне байланысты белгілі күйде тұратын жүйелер. Зат пен энергияның келуі тепе-теңдіксіз күйлердің болуының шарты болып табылады.
Тірі организмдер сыртқы энергияның реттелген құрылымға айналуы есебінде өмір сүреді. Жоғарда қарастырылған бинар ұяшығы сырттан келген энергияның есебінде қалыптастырылған реттелген құрылым. Бұл сұйық қабатын төмен жағынан қыздыру тоқтатылса, онда бинар ұяшықтар жойылады. Өздік ұйымдасу кезінде жүйелердің сызықты еместігі маңызды болады. Бұл терминге анықтамасын беруге қиындықты тудырады. Жүйе мен орта арасында кейбір жағдайларда кері оң байланыс қатынастар қалыптасуы мүмкін. Жүйе өзі орналасқан ортаға әсер еткенде ортаның белгілі шарттары қалыптасады, ал олардың пайда болуы жүйенің өзгеруіне әкеледі. Ашық жүйе мен ортаның мұндай әрекеттесуінің нәтижелері әртүрлі болуы мүмкін. Тепе-теңдікте және ашық болмағандықтан сызықты емес жүйелер ортада біртекті еместіктерді тудырады және олардың болуына әсер етеді. Көптеген микропроцессорден тепе-теңсіз өтуіне байланысты жүйе макро деңгейде бөлек алынған микроэлементтерінен сапалы ерекшеленетін белгілі бір қорытқы қабілетке ие болады. Есеппаттық қасиеті болғандықтан тепе-теңсіздік жүйелерде тосын түрде құрылымдардың жаңа түрлері пайда болуы, ретсіздіктен реттелу ауысулары, материяның жаңа динамикалық күйлері пайда болуы мүмкін. Өздік ұйымдастыру көмегімен бөлек атомдардың құрылатын наноқұрылымдарды жасауға болады. Нанотехнологиялардың үлкен мәселесінің бірі жаңа материалдарды немесе қондырғыларды алу үшін молекулаларды алдын ала берілген тәсілмен топтасу мен өздік ұйымдасу. Табиғатта өтетін өздік ұйымдасудың процестерінің бірі ДНК-дағы жазылған ақпараттар негізіндегі күрделі биологиялық объектілерін құрастыру. Белгілі жағдайда микро және нано объектілер өздігінен реттелген құрылымдар түрінде құрастырылады. Табиғаттың фундаменталды заңдарына қарсылығы жоқ, себебі бұл жағдайда жүйе оқшаландырылған жоқ және нано объектілерге сыртқы әсер келтіріледі. Жоғарыда айтылып кеткен әдістердің айырмашылығы бар. Бұл әрекет бөлек алынған бөлшекке емес, барлығына бағытталған. Жасалынатын жағдайларда нанообъектілер өздігінен бір мезетте алдын ала бекітілген кеңістіктің нүктелеріне орналасады. Осындай ерекше жағдайлар қалыптастыруын қолданатын процестер өздік құрастыру процестері деп аталады. На суретте көрсетілгендей 200 градус Цельсий температурада гидротермалды өңдеу кезінде микронды өлшемді ниоби 3O7OH кубиктерінің өзіндік ұйымдасуы. Бастапқы аморфы кубтар кристалдық нано сымдарының 3 өлшемді реттелген торларға айналады. Бильярдта шарлар пирамидаға жинақталады. Тұйық көлемде шарлар өздігінен бір жақты үшбұрышқа жинақталады. Егер де оларды үлкен жәшікке төгіп сәл сілкіп жіберсек, олар өздігінен идеалға жақын реттелген құрылымды құрайды. Кейбір жағдайларда бір сортты атомдарды шектелген көлемде реттелген біртекті өлшемді шарлар ретінде қарастыруға болады. Химия мен кристаллографияда тығыздықталған шар жинақтауы термині бар. Бильярд шарлары мысалына ұқсас нанобөлшектер қатты денелердің беттігінде өздігінен жинақталуы мүмкін. Нанобөлшектердің мұндай жабысуының негізгі себебі әртүрлі күштер. Бұл күштер нанобөлшектер беттігінің жалпы ауданын және олардың беттік энергиясының азайтуына ұмтылады. Диаметр шамамен 4 нанометр бар алтын нанобөлшектерінің реттелген топтары массивтері. Алғашқы рет 1995 жылы алынды. Ал 2 айдан кейін кадмий селенидінің монодисперсиялық 5 нанометрлік бөлшектер жинақталды. Неғұрлым бастапқы нанобөлшектер біртекті болса, соғұрлым олардың массивте орналасуы дұрыстау болады. Егер өздігінен жинақталатын компоненталардың жеткілікті мөлшерін пробиркаға салып, оларды керек конфигурацияға автомат түрде жинақтауға мүмкіндік берілсе, онда нанобөлшектердің нанокристалдарды алуға болады. Бүгінгі таңда платина, палладий, аргентум, аурум, темір, кобальт, темір платина, алтын күміс нанокристалдарының, темір платина, алтын күміс қорытпаларының, кадмий
сульфиды, кадмий-селениды, кадмий-селениды, кадмий-теллуриды, платина-темір, палладий-никель және тағы басқалары екі өлшемді және үш өлшемді ұйымдасқан массивтері жасалынған. Бұдан басқа, анизотроптың өлшектер үшін бағдарлық реттелген массивтері қалыптастыруға болады. Өлшемнен бір текті наноөлшемдерді кеңістікте реттелген бір өлшемді жіптер, екі өлшемді тығыз жинақталған қабаттар, үш өлшемді массивтер немесе шағын кластерлер болып табылатын құрылымдарды жинақтау болады. Наноөлшектердің ұйымдасу және түрі және пайда болатын массивтің құрылымы бөлшектердің синтез жағдайларына және диаметріне, құрылымға сыртқы әсерінің табиғатына тәуелді. Қазіргі таңда микробөлшектерден пайдалы реттелген құрылымдарды алуға мүмкіндік беретін өздік құрастырудың әртүрлі әдістерінің дәріне белгілі. Белгілі жүйеде өздік құрастыру болатын ерекше жағдайларды жасау үшін гравитациялық, электр немесе магниттік өріс, капиллярлық күштер, жүйелі компоненталарының дымқылданғыштық-дымқылдандырылмаушылық әрекеттесулерін және тағы басқа әдістерді қолдануға болады. Өздік құрастыру процестерді өндірісте пайдаланылады. Intel компаниясы жаңа буын компьютерлік чиптерін жасауға өздік құрастыру процестерін енгізді. Енді осы дәріс бойынша ұсынатын әдебиеттер тізімі және де осы сұрақтар. Бірінші сұрақ. Ашық жүйені құрайтын элементтері жиынтығының келісілген өзара әсерлесу нәтижесінде жүйенің реттелу процесі дегеніміз не? Екінші сұрақ. Синергетиканың негізгі идеясы қандай? Үшінші сұрақ. Бинар ұяшықтарының пайда болу себебі не? Төртінші. Бастапқы наноөлшектердің біртектілігі олардың массивте орналасуына қалай әсер етеді? Бесіншісі. Наноөлшектерден құрылатын массивтің құрылымы неге тәуелді?